Термезде тұрғанда папам промыслда қызмет істеді. Мен 8-ші класс бітірдім. Как раз гүрілдеген соғыстың уақыты үйдегі әкемізді, жаңа мен папамды армияға алып кетті. Мені де армияға алды. 14-тен 15-ке қарап тұрғанымда. Сонда ол армия болғанда, как военно обязанный етіп, біздерді жаңағы медицинский институтке, нацимендердің ішінен орыс тілін жақсы білетін, жақсы оқитын қыздарды оқыту керек. А вот сколько будет длиться война дегендей, содан Сталинабад ол уақытта қазіргі Душанбенің первый медицинский институтіне барып тек отыра кеттік, күмпетіп. Содан мен 48-ші жылы бітіріп шықтым. 48-ші жылы бітіріп, біздерді как военный обязанный деген сияқты Термезге қайтадан алып келіп, Термез ол уақытта граница, карантинный пункт, военный городок. Бейбіт елге ұрыс болмай, ұрыс болып жеткен сонау 30-шы жыл, барша жұрттың арман мақсатын баудай қырқып, талай шаңырақты ортаға түсірді. Қазақтың алашордашыл азаматтары бас қосқан барлық жиынға қатысып, өзінің оқыған тоқығаны мен, бар білгенін орысшасымен танылып қалған менің әкем Матай Қоқановты сол құрық ілініп, көрмеген азабы, тартпаған тозағы қалмады, дейді біздің бүгінгі кейіпкеріміз Ділдә апа өткен күндеріне ойша ой жүгіртіп. Айдаудан айдау, түрмеден түрме. Әкемізді қайда жіберсе, біз де сонда соңына сандала еріп, бармаған жеріміз, баспаған тауымыз қалмады деуге болады. Бала болсам да бәрі көз алдымда. Қызылорданың жанға жайлы топырағын қиып, айдыны мөлдіреген аралдан алыстап, сонау Челябинск, Кронштадт, Магнитогорск қойшы әйтеуір. Аязы қақаған Сібірді түгел шарлап, ең ақыры Өзбекстанның Сухандария облысына қарасты Термозынан бір-ақ шықты. Мүмкін менің табаным тиген топырағы тартты мекен, болмаса айналамдағы азаматтардың әсері мекен. Кішкентай менің де тілім таза орысша шықты. Мен өзім мынау Ақтөбе облысы Шалқар ауданы Құланды поселкесі, қазіргі Арал теңізінің жағасында өмірге келіппін. 29 жылдың аяғы, 30 жылдың басы, ол уақытта енді календар жоқ қой, қаңтарда тудың дейді. Соныменен сол зұлматтың ең бірінші басталған аштық шағы ғой. Сол аштықпенен қатар әкемізді оқыған ғалым адам деп, бәлен жыл ел басқарған деп, репрессировать етіп, Құландыдан алып кетіпті. Мамам екеуміз қалып, аштан қырылып атырғасын, мамам мені арқалап, Құландыдан Шалқар станциясына жаяу алып кетті. Мен баламын ол уақытта, 2-де мекенмін, 3-де мекен білмеймін ғой әйтеуір. Сөйтіп, Шалқар станциясына келіп, ағайынға қосылып, жазға салымға қарай әкем келіп бізді алып кетіпті. Келген себебі 29-шы жылда, 30-шы жылы Кронштадтта восстание басталып, сол бұндай ұстаған адамдарды Кронштадтқа апарып, сонда үлкен ерлік көрсетіп, әкемізді оқыған менен осындай берілген адам, түсінген адамды қолына қағаз беріп, Магнитогорскіге переселенияға жіберген екен. Сол Магнитогорскіге келгеннен кейін бізді келіп алып кетті. Сол Магнитогорскіде 3-ші класс бітірді. Содан кейін папамызды 39-шы жылы Өзбекстанға переселить етті. Енді жаңағы репрессированный адам ғой. Сол арада гарнизонда госпитальде еңбек еттім.
жақсы военный хирургтерменен мамандандым. 50 жылы, 49 жылдың күзгі жаңағы мобилизациясының уақытында, енді саясатқа біз көп кіріспейміз ғой, ол уақыттағы кішкентай саясатына Япония жағынан тәуір болмай, Жапон соғысы болып қайта басылғанменен тағы жаңағы басталама дегендей біздерді менің отағасымды босатқан жоқ. Отағасым дейтім сол арада танысып, ол кісі сол арада соғыстыға аман есен қалып, сол Термезде служить етіп жатыр екен. Тағдыр шығар, екеуміз сол арадан танысып, 2 жыл кездесіп, 50-ші жылы отау құрып, ол кісіні демобилизовать еткесін мені екібастан капитан чинінде жаңағы қосағымды тауып. Жексенбі күндері қатар құрбыларыммен бірге саябаққа барамыз. 19-20-дағы тал шыбықтай бұралған кездерім. Шіркінай жастық десеңші, көкіректе мың атой салдырған. Сондағы би үстінде Нұрғалимен таныстым. Гарнизонда бар жоғы 5 қазақ жігіт екен, екеуі атыраулық, қалғандары Алматы, Қостанай, Павлодардың тумалары. Ой, қарындасымыз екенсің, әскери киім өзіңе қандай құйып қойған деп, бәрі де үйірсектей кетті. Қан тартады ғой, мен де туғандарымды көргендей бауыр бастым. Сөйтіп жүріп, қымызды кім ішпейді деген әр қайсысы өзінше маған сөз салды. Осыны алып барасың ба? Барам, қалмай. Sonra жаңағы кейін записка тастайды да, Нұрғалимен бірге еріп кетеді ғой. 40-50 жыл керемет боран, соғып болды о жақта, біз жақта. Кетіп баратқан военный танкіге менен мініп, екеуі алдына барады. Гурьев сол уақытта Новағат ауданына келдік. Новағат ауданында отағасымның мамасы, папасы бар екен, інісі бар екен, қарындасы бар екен, шаршаңқырап қалған ел екен соғыстан кейін. Бұл елде қазақ жерде маған тек бірінші қиындылығы өзімнің ана тілімнің білмеу. Орыс тілін Новағатта көп кісі білмейді екен. Не керек, өмірге бейімделу керек болды. Бүкіл қатынас, сөйлесудің бәрі қазақша болғасын. Өзім және де қазақ, орыс жаңағы словарын жаттап, 3 ай дегенде тап-таза қазақ тіліні, енді генетически бар емес пе, сонда атам жарықтық бір жалғыз қойын сойып, менің келінімнің қазақша тілі шықты деп той жасады. Енді жеке отбасының қиындығы, ол уақыттағы әйелдің мехнаты жетті ғой. Тауқыметі жетті ғой, отын жоқ, Новағатта су осы күнге дейін жоқ. Тек каналменен барады. Содан жаңағы 12 километр жерден күніне 2 рет барып, 24 километр жер жүріп, 4 шүлік су әкелем. Ауыз су. Бұлай бытовой су қасымызда шамаллау бір өзек бар, содан аламыз. Енді отын мәселесі кілең шөп жағады екен, тезектерді. Мен жоғарғы білімді капитандық шенім бар, жас қана келіншек, бауырымда балам бар. Енді соның бәрін бабын тауып, соларға тамақ асыруға отын керек. Шөп дейтін не отын болады? Қазақы кәдімгі иығымызға қапшық салып, тезек теріп, өмірімізді сөйтіп, қалай еткенде жеңілдетуге, қалай еткенде сол бапты табу үшін мен еңбек еттім. Айтып отырым ғой, сот кісіне 3-4 сағаттан артық ұйықтағаным жоқ. Себебі, жоқ жұпыны жерге келім болып келгеніне қынжылмастан, құлашымды кеңге жай алмадым ау демей, өзінің отбасын берекесін ғана ойлаған Ділда апа, ең бастысы ата-анасының күтімі. Жарына деген көңіл 9 баланың тәрбиесін ғана мойнын алды. 9 бала демекші, өзінен туған 5 баласына қоса, қайнағасынан қалған 2 бала. Сырттай көйлекті асырап алған 2 бала. Әрине, олардың бәрін аяғына тұрғызып жеткізу бір Ділда апаның мойнында болды. Қазақ айтыпты, 10 баласы бар адамның қан ордасынан несігем, 9 баласы бардың сұлтаннан, төреден несігем, 8 баласы бардың сұлтаннан несігем, 7 баласы бардың жел соғат оңынан депті.
6 баласы бардың 6 Алатөбедегі алдыңа жетеді депті. 5 баласы бар белсенді ұрып шығады депті. 4 баласы бардың 4 жағы 4 қыбыла, ортасы қағба депті. 3 баласы бардың жал менен жаясы бар депті. 2 баласы бардың әлім берім әлі бар депті. 1 баласы бардың шықпай тұрған ғана жаны бар депті. Ал 1 де баласы жоқ адамның мына жұмыр жердің бетінде жүруден, өмір сүретін не мәні менен сәні бар депті. Баланы тәрбиелеу дегеннің өзі ең бірінші еңбекке баулау. Біреуін сиыр айдап келіңдер, біреуін қойды қарап келіңдер, біреуін атын тазалай қойыңдар. Ер балаларға сондай қара жұмысқа бауладым. Кейбір кездерде кеш шығып қалған уақытта қорқып алдынан шықсам, екеуі өлең айтып айдап келе жатады. 6, 7, 8 километр жерлерге кетіп қалады мал жайылып, бақташы болмады ол уақытта. Міне солай бейімдедім. Мынау қазіргі елдерінің арасында қатарда жүрген Иманғали балам, сол сиырды арғы беттен көрсек, судан қалай өтеміз деп қарап, қамыс шығып тұрған жерден өтеміз дейді. Мына орамызға келіп қалады дейді. Содан жаңағы сиырымызды айда жаңағы қамыс көрініп тұрған жермен кері айдап, әлгі сығып алып киімімізді үйге келгенше кеуіп қалады дейді. Міне солай жұмсадым, солай бейімделді, оқуда да жаман болған жоқ. Бақты дейді қартайғанда, даладан іздемеңдер, тек қана балаңнан ізде дейді. Жақсы балаң болса, сені жақсы тәрбиелеп, қариялығың білінбей, өмірің шаттықпен өтеді. Бүгінгі күн біздің әулетіміз үшін ұлыстың ұлы күніндей ақтүйенің қарны жарылған күн. Себебі ардақты әкемізбен аяулы анамыз өмірдің ащысы мен тұщысын бірге татып, ұлын ұяға, қызын қияға қондырып, адал еңбектің арқасында елге сыйлы бола біліп, бүгінгі күні міне 70 жылдық торқалы тойын өткізе отыр. Бір жығылып, бір тұрып, бір адасып, бір түзеліп, өткен күндер арылмап бет басымнан деп ақан сер айтпақшы. Әкеміз бен анамыз қиындығы мен қуанышын осы сізбен, елмен, халықпен, ағайын тумамен бірге өткізді. Сөйтіп жүргенде 63 жылы 2 аудан қосылып, Новобағат пен Махамбет қосылып, күрделі аудан болып, Махамбет орталығына көшу қажет болды. Сол аудан орталығына әдемілеп тұр, өзімізге сай үй салып алдық, басымызға баспана. Мен келген жерім Швейцария, Термез дейтін жер бір шұрайлы жер. Өзбекстанның шұрайлы емес жері жоқ қой. Мынада келгенде гулеген маса, ызылдаған сона, топырақ, бір тал егіс, я болмаса бір жапырақ жоқ екен. Оның айналасына Өзбекстаннан көргенім Новобағат көлемінде, Махамбет көлемінде жоқ сат салдым. 12 алма ағаш, 28 жаңағы шия ағашы, алмұрт ағашы, қазір жұрттың бәрі таңғалады. Соныменен сөйтіп еңбекке араласып кеттім. Менің ол Новобағатқа керек болғаным, ортаға керек болғаным, мен орыс тілін жақсы білгенім. Орыс тілін жақсы жазғаным. Ол уақытта да іс қағаздардың бәрі орысша жүрді. Мынау мекемелердің ортасында орысша білетін, жазатын кісі екен саяқ болды. Көбінесе сол түзетіп алуға, жаздырып алуға, ұйғарым, я болмаса обкомға баратын нелердің бәрін келіп маған жаздырып, халық арасына жақсы бауыр басып кеттім. Сөйтіп бейімделіп 17 жыл тұрдым сол Новобағат ауданында. Халыққа қалаулы болдым, елге елеулі болдым, керек болдым. Ауырған кісінің қасында, жаны қиналған ананың басында, шырылдап жатқан сәби, қолымнан қанша кіндік балдар өтсе де шетнегені жоқ. Әйелдің бір шетнегені жоқ. Ол уақытта ауа таза деген сияқты туу қабілетіміз өте биік болды. Аналардың қазіргідей емес. Күні түні больницада жұмыста болдым. Одан босаған уақытта, бірақ бәрін өзім бітірдім деп айта алмаймын. Мына енемнің арқасы. Мына отағасымның мамасы. Осы енем өте бір байыпты, ақылды, бейпас, тазадан болды. Көрінген балдарды етегіне орап алып, менің емізіп алғаны болмаса, басқаның тәрбиесі осы кісінің арқасында болды. Осы бүгінгі дейін бұл жарықтықтарды сондай жылы ілтипатпен есіме алып, барсам бейтінің басына барып, Құран оқып, рахметімді айтып, тасын сипап, кей кезде маңдайымды жаңағы сүйеп қайтамын.
Олар енді жастарына жетіп, біреуі 80-нің жетеуінде, біреуі 70-нің 9-ында қолымда қайтты. 30 жылдай бірге тұрдым. Құдайдай сыйладым ата-енемді. Сыйласаңдар кәріңді, жарылқарым бәріңді депті. Солардың сыйлағанынан болар Құдаймен жарылқап отыр. Осыдан артық маған не жарылқасын? Балдарым өсті өнді, солардың қолында, жылы алақанында, жылы төсекте, жақсы бағымда отырған жағдайым бар. Көкірегі сыр сандық, дәрия көңіл Ділдапаның бойынан біз мынадай бір тамаша қасиетті таныдық. Ол кісі адам бойынан тек қана ізгілікті іздейтін жан көрінеді. Әрине, қазақ тарихында Домалақ ана, Ұлпан ана, Айғыз ана, тағы да басқа талай қасиеттер бойына жиналған тамаша аналар баршылық. Солардың игі қасиеттері бүгінгі де біздің талай замандастарымыздың бойына қонып жүр. Соның бірі әрі бірегейі Ділдапа десек артық емес. Құдайға шүкір, қазіргі жастар имандылыққа мақтап бет бұрды. Атыраудан Иманғали зәулім мешіт салдырды. Балам деп мақтанып отырғаным жоқ. Бұрынғы ескі мешіттің есігінен екі адам қатар сыймайтын құрылысы тым қораштым. Жаңа мешітте күн сайын азан шақырылып, жұма намазы әйдік те көркем безендірілген залдарда өтеді. Ал енді апыммен сөйлесек, қазіргі заманның осы кез келген тақырыпта сөйлесуге болады. Үлкен адамдардың көбінің бойынан табыла бермейді. Әрі күнге дейін ақылшымыз осы кісі біздің. Бұлардың бір жақсысы бір-бірімен өте тату. Ай, қош соны деп отыратын тума ағайындар болады, ай, қош соны дейтін. Бұлардың арасында ондайлық жоқ. Бауырмашыл сондай. Жүректер өте нәзік, қабылдағыш, сезімтал. Енді ол енді әрине қаннан дариды ғой, бәрі де қаннан дарыған. Енді Иманғайлар серік айтты десе тұра қалады. Сәкең айтты ма деп. Это үлкен парасаттылық қой ол. Ол бір көйлекті ерте тоздырғаннан сұра дейді қазақта. Сосын көп көргеннен, көп өмір сүргеннен тәлім тәрбие алып отырыңдар дейді. Сол сияқты балдарыма ризамын, айналайындар. Аман жүрсін бәрі де, қайда жүрсе де. Артында ұл қалса, өсиетті жақсы білген, көрегенді қыз қалса, апырмай мынау бәленшенің асыраған баласы, мынау бәленшенің асыраған қызы дейтін атаққа ие болсақ, біздің сол арманымыз, жетістігіміз. Мен солай деп ойлаймын өзім. Мынау қолымда кіші немерем Ильяс, биыл 6-шы класты бітірді. Өте тамаша бітірді. Бүгін әкеліп әлгі тәбілін көрсетіп жатырмын. 5 молдау, 4 аздау. Енді келесі классқа көшті. Осы қолғанатым. Осы баламнан үлкен үміт етемін. Себеп ойдан шығады. Біз әңгімеміздің соңын өмірдің тоқпағы мен соқпағын көріп, көңіліне талай нәрсені түйген Ділдапаның мына бір батасымен аяқтағымыз келеді. Ай тәңірің іркілмесін, күн тәңірің күрсінбесін, от тәңірің көзілмесін, су тәңірің безінбесін. Ұлыс ұлы тойлы болсын, ұл менен қыз бақытты болсын, кешкен ғұмыры жақсы болсын. Бірдің басы екеу болғай, жұптың басы жетеу болғай, жетеу болған 70 болғай, 70 болған көп күш болғай. Хан талапай барымта болсын, барымта бітсе қарымта болсын, ағайын арасын бәлекет бөлмесін, елге нәубет әлекет келмесін. Осы ақ батамды көктегі хақ тәңір, әулие әмбелер мен ғайберен 40 шілден қолдасын. Алла тағаланың құлағына шалынсын, әумин, дейді апамыз.